ұбт типификациясына сай есеп. 5 факториал 120-ға тең. Соңында 0 цифры біреу ғана дейді. Осындай 131 факториалдың мәні соңында неше нөлмен аяқталады дейді. Дәл осы типтегі есептерді шығару үшін мынадай бір лайфхакты қолдансаңыздар болады. Яғни берілген n факториал деген санды 5-тің дәрежелеріне бөлеміз. 5-тің 1 дәрежесіне, 2 дәрежесіне, 3 дәрежесіне, яғни 0 бүтін саны қалғанша бөледі екенбіз. Сонымен 131 деген санды бөлемін 5-ке, одан кейін 131 деген санды бөлемін 5-тің квадратына, одан кейін 131 деген санды бөлемін 5-тің кубына, одан кейін 131 санын бөлемін 5-тің 4-ші дәрежесіне. Дәл осы сандарды шыққан сандардың барлығын қосамыз. Қосқан кезде мына бір нәрсені ескеру керек. Тек қана алдындағы бүтін сандарды ғана қосады екенбіз. Сонда ғана біздің есебіміз дұрыс шығады екен. 131 санын 5-ке бөлгенде 26 бүтін ары қарай қандай да бір сандар шығады. Сондықтан да мен оның 26 бүтінін ғана аламын. Ал 131 санын 25-ке бөлген кезде бізде 5 бүтін ары қарай қандай да бір сандар шығады. Демек мен оның 5-ін ғана аламын. Ал енді 131 санын 5-тің 3 дәрежесіне бөлген кезде 1 бүтін ары қарай тағы да бір қандай сандар шығады. Сонда мен оның тек қана 1 бүтінін аламын. Ал енді 131 санын 5-тің 4 дәрежесіне, яғни 625-ке бөлген кезде, онда менде 0 бүтін деген қандай да бір сандар шығады. Болды. Біз осы жерде тоқтаймыз да берілген сандардың бәрін қосамыз. Сонда осы сандардың бәрін қосатын болсақ 32 шығады. Демек берілген есебіміз 32 нөлмен аяқталады деген сөз. Ол бізде А нұсқасында дұрыс көрсетілген екен.